Сәлем, достар! Сұрақстан каналына қош келдіңіздер! Бүгін біз сіздермен «Ютуберді тап» ойынын ойнайтын боламыз. Бар жоғы 4-ақ секунд уақыт беріледі, 20 сұрақ беріледі. Ал ендеше, дайын болсақ, бастайық. Бұл кім? Бұл Диана Кю. Бәріңізге таныс шығар, иә? Жаңадан бастап келе жатқан ютуберлердің бірі. Аменка Витаминка. Ал мына ютуберді тауып көрші. Аруна, дұрыс таптың. Келесі бұл қай ютубер болды екен? Жылдамдатамыз. Алик Kz. Ал мына ютуберді танымайтын адам жоқ шығар. Фазыл арнасының ютубері болып табылады. Ал мына ханымды танисыздар ма? Гүлфия ханым. Келесі, жылдамдатамыз, ютуберді таба қойыңыздар. Бұл Асланбек. Ал мына ютуберді тауып көрші. Бұл Ареке. Ал мына Юный Повар атымен танымал болған ютубер Дулат. Келесі ютуберді тауып көр. Бұл көп жасаровый блогер. Мына ютуберді таптың ба? Бұл Аязжан. «Жұрттың баласы» каналының авторы Мұрат Данияр. Ал мына ютуберді танисыз ба? Бұл суперкелін Диана. Бұл кім екен? Бұл, әрине, Ботафлай. Ал мына бұрынғы рэпер, қазіргі «Абай бол» арнасының негізін қалаушы Шыңғыс. Келесі ютуберді тауып көр. Бұл ютуб эксперт Сәуле Айткүл. Мына ютуберді білмейтін адам жоқ шығар. Мистер Битс, әрине, дұрыс таптың. Ал мына танымал ютуберді сіз танитын боларсыз. Петя английскийді үйрететін. Мына ютуберді тауып көрші. Бұл Петя Энглиштің әйелі Ирис, әйелі китаянка. Ал енді мына ютуберді тауып, сонымен ойынды аяқтайық. Бұл Ерлан. Осымен, достар, ойынымыз аяқталды. Сіз неше ютуберді дұрыс таптыңыз? Комментарийге жаза кетіңіз. Видео ұнаса, видеоға лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар, достар. Себебі келесі жолы одан да қызықты видеолар шығатын болады. Және қандай видео көргіңіз келеді, оны да комментарийге жаза кетсеңіздер болады. Қош, сау болыңыздар!